Биылғы қараша айында Германиядағы тұтыну бағасы 1951 жылдан бері 11,13% қымбаттап рекорд орнатты. Бұл туралы Германияның федералдық статистикалық басқармасы ресми түрде мәлімдеді. Германиядағы инфляцияның бұған дейінгі рекордтық деңгейі қазан айында 11,16% және қыркүйекте 10,19% жеткен болатын. Энергия бағасы 38,14%, азық-түлік 21%. Қымбаттады. Бағаның күрт өсуі негізінен Ресейге қарсы салынған санкциялармен байланысты. Энергетикалық дағдарысқа байланысты Германияның кейбір аймақтарында төтенше жағдай жарияланды. Бүгінде солтүстік Рейн-Вестфалияда төтенше жағдай жарияланыпты. 5 миллиард евро көлемінде несие алмақ болған аймақ билігі төтенше жағдайды жариялауға мәжбүр болды. Қарыздың көбейгеніне зер салған мамандар рецессияның келер жылға дейін созылатынын айтады. Электр энергиясының қымбаттауы әсіресе сол Рейн-Вестфалияға қатты әсер етті. Бастапқыда дағдарыспен күресу үшін пандемияға байланысты жерге бөлінген 3,5 миллиард евроны бөлу ұсынылған еді. Алайда аудиторлар бұл шешімді конституцияға қайшы деп санады. Себебі ұсыныс бұл қаражат бастапқы мақсатқа жұмсалуы тиіс деген талапты бұзады екен. Франциялық компания Қазақстанның оңтүстік шығысында жел электр станциясын салады. Мемлекет басшысы Total Energies директорлар кеңесінің төрағасы және бас атқарушы директоры Патрик Пуянені қабылдады. Қазақстан Республикасы президентінің баспасөз қызметі таратқан хабарламаға сүйенген Financial Times Қазақстан осылай деп жазды. Қасым Жомарт Тоқаев Эммануэль Макронмен келіссөз барысында Total компаниясына айрықша мән берілгенін атап өтіп, компанияның Қазақстан мен Франция арасындағы стратегиялық серіктестікте маңызды рөл атқаратынын жеткізді. Total Energies Қазақстанға 12 миллиард доллар инвестиция салды. Мен компанияның болашақта Қазақстандағы ең ірі инвесторлардың бірі болып қалатынына сенімдімін. Өз жоспары туралы баяндаған Патрик Пуяне осылай дейді. Тараптар Қазақстанның энергетика саласындағы ынтымақтастық мәселелерін жан-жақты талқылады. Компания қуаты 1 гигаватт болатын жел электр станциясын салуға ниетті. Қазақстанның шығысында салынатын станция 2026-2027 жылдары пайдалануға беріледі. Жобаның болжамды құны 1,19 миллиард доллар. Сан-Францисконың кеңесі қалалық полицияға қашықтан басқарылатын роботтарды пайдалану құқығын беруді қолдады. Бұл жаңа бастама туралы Associated Press жазыпты. Осылайша жергілікті билік төтенше жағдай кезінде адам өлтіре алатын роботтарды қолдануды көпшілік дауыспен қолдап дауыс берді. Дегенмен мамандар, егер робот тәртіп бұзушыны сабасына түсіре алмағанда ғана қару қолдансын деген талап қойып отыр. Бұл тосын бастаманы қолдап құптағандар да қарсы шыққандар да болды. Тараптар арасындағы қызу пікірталастан кейін осындай шешім қабылдан. Қарсылық білдіргендер полицияның милитаризациясын алға тосып, кедейлер мен ашшылық өкілдерінің жиі жәбірленетінін жеткізді. Қазір бізде қарулы роботтар жоқ, әрі оларды сатып алуда жоспарда жоқ. Бірақ заң қабылданғаннан кейін полиция қашықтан басқарылатын роботтарды жарылғыш заттармен қаруландырады. Осылайша адам тағдыры таразыға түскен жағдайда бұл техника зорлық-зомбылық көрсеткендерді, қарулы әрі қауіпті күдіктілерді күш қолдана отырып залалсыздандырады. Полиция өкілі Элисон Макси өз мәлімдемесінде осылай деді. Сан-Францискодағы полиция департаменті қазір 12 роботтың қызметін пайдаланады. Олар нашар көрінетін жағдайда жарылғыш заттарды тексеру немесе бақылау жүргізу үшін қолданылады деп хабарлады департамент. Бірақ олар осы кезге дейін жарылғыш құрылғыларды жеткізу үшін ешқашан пайдаланылмаған. Марка басылымының хабарлауынша Португалия құрамасының капитаны Криштиану Роналду ағылшындық Манчестер Юнайтедтен кеткен соң саудиялық Аль-Наср командасымен келісім шартқа отырады. Бүгінде әйгілі футболшы екі жақтың өзара келісімі бойынша командасымен келісім шартты бұзып ағылшындық Манчестер Юнайтед футбол клубының құрамынан шыққан деп жазады спорт басылымы. 37 жастағы шабуылшымен келісім 2,5 жылға жасалуы мүмкін. Оған бір маусым үшін 200 миллион евро жалақы төленеді деп жазады Марка басылымы. Әзірге АқШ пен Канададағы футбол лигаларының жоғарғы дивизионындағы ешбір команда немесе клуб Криштианудың көңілінен шығатын, бұдан да тиімді келісім шарт ұсына алмай отыр.